Армысыздар, құрметті көрермен, бас ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар. Студиядан Динара Құнафина. Бас прокуратура мен ішкі істер министрлігінің өкілдері қаңтар оқиғасына қатысты жаңа мәліметтерді жария етті. Арнайы прокурорлар ең резонансты 10 істі тергеп жатыр. Оған қатысты ұлттық қауіпсіздік комитетінің 8 қызметкері мен 1 полицей ұсталған. Қызмет бабындағы әрекетсіздік бабы бойынша 9 іс қозғалған. Бас прокуратураның бірінші қызмет бастығының орынбасары Елдос Қилымжановтың айтуынша, қазір 262 қылмыстық іс өндірісте. 44-ті терроризм актілері бойынша, 47-ті жаппай тәртіпсіздікке қатысты қозғалған. 547 адам жаппай тәртіпсіздік ұйымдастыруға қатысты күдікті деп танылған. Олардың 269-ы қамауда отыр. Тергеу органдары еліміз бойынша 3702 қылмыстық істі тергеп жатыр. Бас прокуратура өкілдері жазаны жеңілдету шаралары да қарастырылып жатқанын айтуда. 275 адам кепілзат беру арқылы үй қамаққа ауыстырылған. Барлық қылмыстық іс бойынша 733 адам қамауда отыр. Батыс Қазақстан облысының 4 ауданында су тасқынына байланысты төтенше жағдай жарияланды. Өңірде 140 үй мен 2 әлеуметтік нысан суға кеткен. 751 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Айта кету керек, аймақта қар күрт еріп, қарғын су автокөлік жолдары мен Қаратөбе, Шыңғырлау, Жәнібек, Бөрлі, Тасқала және Теректі аудандарындағы тұрғын үйлерге дейін залал келтірген. Қазіргі таңда өңірде волонтерлік штаб құрылып, зардап шеккен ауыл тұрғындарына көмек көрсету үшін есеп шот ашылды. Апым жағы соламай мен су. Тасқыннан ең көп зардап шеккен елді мекеннің бірі Жәнібек ауданына қарасты Жақсыбай ауылы. Мұнда 97 үйге су кірген. Қазір тасқынның беті қайтты, бірақ 53 үй әлі судың ортасында тұр. 600-дей ауыл тұрғыны қауіпсіз жерге көшірілген. Олардың кейбірі туған туыстарын сағаласа, енді біразы мектепті паналауға мәжбүр. Екі жүкті әйел тікұшақтың көмегімен облыс орталығына жеткізілді. Көршілес Талып ауылында да біраз үйге су кірген. Сонда деген мал шығыны болды, үйі құлады, құралады кетті, құралады. Енді қозы қой бәрін есептегенде 42 қой шығынға шығады. Үй деген бәрі кетті, суға кетті, құлады, зат бәрі кетті. Шыңғырлы ауданына қарасты Ақбұлақ ауылында да осыған ұқсас жағдай. Тұрғындар төрт түлікті аман алып қалудың қамымен сабылып жүр. Ауданға қарасты Шоқтыбай, Талдысай және Қайыңды мен Алмаз ауылдарына апарар жолдарды су шайған. Құтқару қызметі Кентүбек ауылдық округіне қарасты Мақтарал ауылын назарда ұстап отыр. Утва өзенінде мұз ою жұмыстары жүргізіліп, қауіп төнетін тұстарға құм толы қапшықтар қойылды. Шаған мен Деркөл өзендері де тасуы мүмкін деген болжам бар. Жәнібек ауданы бойынша Жақсыбай ауылында суды сору жұмыстары жүргізілуде. Қаратөбе бойынша жаңағы судың өткізу қалдығайты да өткізілуде. Және Бөрлі ауданында қазір судың деңгейі қауіпті деңгейде тұрғасын өте қатты күшті бақылауға көшірілген болатын. Тасқала, Бәйтерек аудандарында қар бар. Сол қардың әсерінен Деркөл өзеніне судың келу деңгейі көтерілуде. Гидропостылардың тұрған жерлерінің есесін алсақ, осы бір суткіде 50 сантиметрден жоғары судың көтерілуі көбейіп отыр. Тасқын зардаптарын жоюға жұмсалатын қаражатқа келсек, қазіргі таңда облыстың ішкі резервінде 2 миллиард теңгедей қаржы бар. Ауыл тұрғындарының шығынын арнайы құрылған комиссия мен тәуелсіз сарапшылар есептейді. Жағдайға ұшыраған тұрғындарымыз бір ай мерзімнің ішінде төтенше жағдайлар жарияланған күннен бастап 30 күннің ішінде өздерінің жаңағы өтініштерін сол аудандық комиссия ұсыну қажет. Аудандық комиссия жаңағы жұмыстарын жүргізіп, тәуелсіз бағалаушыларды апарып, үйлердің зардап шеккен тұрғындардың үйлерінің күрделі жөндеуге, немесе жай жөндеуге, немесе ол үй жарамсыз болып орнына басқа үйді салып беру туралы шешімдері шығарылғаннан кейін ауданның бюджетінің қаражатының көлемінде, немесе егер аудан бюджетінде бұл қаражаттар жетіспеген жағдайда облыстық төтенше жағдайлар департаменті арқылы облыстық бюджетке ұсынады. Баспанасымен дүние мүлкі бүлініп, төрт түлігі шығынға ұшыраған ағайынға қолдау ауадай қажет. Осыған байланысты барлық көрсетілетін көмекті бір орталықтандыру мақсатында арнайы есеп шот ашылды. Мектеп жасындағы балалар үшін онлайн оқыту ұйымдастырылады. Зардап шеккендерге жиналатын киім-кешек пен төсек орын жабдықтары
жұмыстарын осы мақсатта құрылған волонтерлық штабқа келіп тапсыруға болады. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмутов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Қарағанды облысында 20 мыңнан астам тұрғыны бар 158 елді мекенді су басу қаупы бар. Бұл бірінші кезекте Бұқар Жырау ауданына қарасты ауылдар. Мұндай ақпаратты өңірдің төтенше жағдайлар департаментінің басшысы мәлімдеді. Осыған қарамастан жағдай тұрақты. Қардың басым көбі еріп кеткен дейді мамандар. Десе де ауа райының күрт жылынуы салдарынан тұрғындар тарапынан ауласын су басу бойынша 125, ал жолдар бойынша 20-ға жуық хабарлама келіп түскен. Облыстық маңызы бар бір жолда көліктің барлық түрі үшін жүру уақытша тоқтатылды. Сондай-ақ өзендердегі су деңгейі де көтеріліп келе жатыр, дейді жауапты мамандар. Нұра өзенін алсақ болшақ, тәулік ішінде 100 сантиметрге көтерілді. Көкпекті өзенінде 87, Нұра өзенін алсақ 143, ол Петровка елді мекенінің басында гидропостың мәлімдемесі бойынша. Жаманкон өзенінде Нұра ауданының басында 26 сантиметрге көтеріліп отыр. Алматы облыстық төтенше жағдайлар қызметі Жоңғар алатауындағы мұзды көлдерге айыро шолу жасап, Кербұлақ және Көксу ауданы аумағындағы тау шатқалдарында 7 қар көшкіні болғанын анықтады. Мамандардың айтуынша, су ағыны қазіргі кезде транзиттік режимде өз қалпымен өтіп жатыр. Күннің күрт жылынуына байланысты қазселден қорғау мекемесінің қызметкерлері мен құтқарушылар тау шатқалдарын апта сайын бақылап тексеруді жоспарлап отыр. Сәуірдегі ауа температурасы +5-13 градус аралығындағы жылылықты көрсетеді деп болжанған. Таудағы қардың қалыңдығы жылдағынан біршама төмен. Қар жамылғылары 2,5 биіктікте 40 сантиметр, 3000 метрде 1,5 метрге шейін жетеді. Су өтімдері жылдағы нормаға сәйкес. Бүгінгі таңда гидрологиялық жағдай қалыпты. Қазгидрометтің болжамы бойынша сәуір айына шамамен таулы аймақтарда жылдағы нормаға сәйкес жауын-шашын күтілуде. Алла Павлодар облысында қар суы басқан Рождественка ауылындағы жағдай тұрақталып келеді. Бірнеше күн бұрын сайдан келген су 30-дан астам шаруашылық нысаны мен бір жеке меншік үйге зақым келтірген. Мамандардың айтуынша, осындай оқиға соңғы рет 2015 жылы тіркелген екен. Алайда 2 жылдан соң қауіп төнген елді мекендер тізімнен алынып тасталған. Қазір оқиға орнында құтқарушылар тобы жұмыс істеуде. Су топыраққа сіңіп жағдай тұрақталған соң келтірілген шығын көлемі есептеледі. Ала су шайып кеткен үй иелері басқа жерге көшіріледі. Жергілікті билік жаңа үй бермек. Айта кетейік, бүгінгі таңда облыстан қар суы басуы ықтимал ауылдар саны көбейді. Ақтоғай ауданының Шұға, Шолақсор, Павлодар ауданының Даниловқа, Аққулы ауданының Қаза ауылдарына су кіруі ықтимал. Осы уақытта Шолақсор ауылы ерекше бақылауға алынды. Сілеті өзені арнасынан шықса, елді мекенге су кіріп кетуі әбден мүмкін. Шолақсор көлі де жыл сайын қауіп төндіруде. В Шолақсоре еще лед не скрылся. Шолақсор ауылының маңындағы Сілеті өзенінде мұз еріген жоқ. Қазіргі уақытта алдын-алу шаралары қолға алынды. Мамандар тобы мұзды жармай бөліп-бөліп сындырып жатыр. Алдағы уақытта қар еріп жатқан Май және Баянауыл аудандарын көктен бақылаймыз. Қазіргі таңда 340 елді мекенде су тасқына қаупі жойылды. Өңірлерден 1000-ға жуық адам эвакуацияланды. Оның тең жартысы уақытша орналастыру бекеттеріне жеткізілген. Қалғандары туысқандарының үйінде. 130 үй мен 2 әлеуметтік нысан аумағынан 780 мың текше метр қар суы шығарылды. 26 мың қап инертті материал көмегімен мұз еріту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал құтқару жұмыстарына төтенше жағдайлар министрлігі, Ұлттық Ұлан және Ішкі істер министрлігіне 751 бірлік техникамен 2000-нан астам адам жұмылдырылды. Бұл туралы су тасқына салдарын жою орталығы мамандары хабарлайды. Өткен тәулікте 99 үй, 57 саяжай үйлері суға батқан, 2 жолда су ағысы тіркелген, сонымен қатар бір жол және бір көпір шайылған болатын. Қазір жалпы алғанда 184 үй, 72 саяжай үйлері суға батқан болады. Күрделі жағдай ол Батыс Қазақстан облысында, Ақтөбе облыстарында орын алды. Сол көмекке
Батыс Қазақстан облысына, Маңғыстау облысынан және Атырау облыстарынан қосымша күштер мен құралдар жіберілген болатын. Осы сәуір басталғалы бері ақтаулықтар болса, ауыз суға жармай келеді. Қала бойынша тіршілік нәрі әсіресе соңғы тәулікте болған жоқ. Айта кетейік, Ақтау мен оған жақын тұрған бірнеше ауданға энергетикалық комбинат теңіз суын тұшытып береді. Кәсіпорында 8 су тұшыту қондырғысы бар. Соның бесеуі кеңістік кезеңде іске қосылған, яғни олардың қолданыс мерзімі әлдеқашан өткен. 1 сәуірде бас сорғы станциясының коллекторынан ақау табылуына байланысты орталық ауыз су желісі уақытша өшірілді. Екі тәуліктен соң дәл осы жағдай қайталанған. Жөндеуден соң бүгін таңертен ауыз су барлық шағын ауданға берілді. Алғашқы күні алдын ала жоспарланған жұмыстар жүргізу үшін таңертеңнен кешке дейін ауыз су беру тоқтатылатынын хабарлағанбыз. Бірақ өкінішке орай кейін пайда болған ақауға байланысты жөндеу жұмыстарын жүргізуге тура келді. 26 сәуірде жұмыстарын бәрі аяқталады. Енді шетел жаңалықтарымен жалғастырайық. 500 мыңнан астам украиналық босқын еліне қайтып оралды. Бұл туралы осы елдің ішкі істер министрлігі хабарлайды. Ал қарулы қақтығыс басталғалы туған жерінен өзге мемлекетке бас сауғалап қашқан украиналық босқындардың қатары 4 миллионнан асады. Бұл Біріккен Ұлттар ұйымының келтірген статистикасы. Ұйымның босқындар жөніндегі комиссары Филиппо Грандидің айтуынша, олардың көбі Польшаны паналаған. Эквадордың Куэнка қаласындағы түрмеде бүлік шығып, 12 жазасын өтеуші ажал құшты. Қашып шыққандар туралы ақпарат жоқ. Үкімет қарсылас қылмыстық топтардың арасында қақтығыс болғандай, құрбандардың аты жөні әлі жарияланбаған. Туған туыстары хабар күтіп, тәулік бойы түрме маңында жүр. Еңбекпен түзеу колониясының ғимараты қатаң бақылауға алынды. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ал Эквадор түрмелерінде бүлік жиі болады екен. Көбіне есірткі сататын топтар өзара қырқысады. Былтыр есірткі қылмысынан 316 адам көз жұмған. Өкінішке қарай түрмеде бүлік шыққан соң жағдайды бақылауға алу толық тәртіп орнату қиынға соғады. Сондықтан бұл іс ұзаққа созылады. Жазасын өтеп жатқандар заң талабына бағынуға тиіс. Олар басқаларының құқығы мен бостандығын сыйлап үйренуі керек. Бразилияның Рио-де-Жанейро штатындағы су тасқыны әлі де толастар емес. Табиғат апатынан соңғы бірнеше күнде 16 адам мерт болды. Тасқыннан әсіресе Рио-де-Жанейро мен Ангра-дус-Рейс қаласы қатты зардап шеккен. Қазір тұрғындар жарықсыз, сусыз отыр. Ал көшеде лай көшкіні жүрген Ангра-дус-Рейс мэрі аймақтағы атом электр станциясын жабу туралы шешім қабылдады. Өйткені құтқарушылар ондағы қауіпсіздікті сақтау қиынға соғып тұрғанын айтады. Қазір бұл өңірлерге апаратын жолда да жабық. Синоптиктердің бұл жамы да көңіл көншітпейді. Айтуынша, жақын арада жауынның тоқтайтын түрі жоқ. Еуропа елдері жер асты қоймасындағы газ қорын жұмсай бастады. Бұған күннің суытуы себеп болған. Пайдалануға байланысты көгілдір отын қоры 26-29%-ке кеміген. Бұл туралы Газ Инфраструктшн Еуроп ұйымы хабарлайды. Сәуір айы келгелі кәрі құрлықта температура бағаны -7-ге дейін төмендеген, мамандары суға барайы 10 сәуірге дейін сақталады дейді. Еуропа қоймаларындағы газ қорын қайта толтыру үшін 60 миллиард текше метр көгілдір отын керек екен. Шри-Ланкада полиция наразы топты тарату үшін көзден жас ағызатын газ бен су шашты. Билік осылайша мемлекеттік төңкерістің алдын алғанын мәлімдеді. Елде енгізілген коменданттық сағат пен жиналуға салынған тыйымға қарамастан көшеге жүздеген адам шыққан. Үкімет олар араб көктемі стилінде әрекет еткен деп айыптап отыр. Шри-Ланка коронавирус пандемиясына төтеп бере алмай, экономикалық дағдарысқа ұрынды. Әсіресе туризм саласы қатты зардап шегіп, шетел валютасын қабылдауға да шектеу қойылған. Мұның соңы жанармай тапшылығына әкелді. Үкіметке айтар датымыз бар. Бұл күреске қосылып жатқан ондаған мың адамды билік тоқтата алмайды. Бізді көзден жас ағызатын газ,
темір қоршаулар немесе оқ ату арқылы тоқтатамыз дегендер оңбай қателеседі. Сербияда президенттік әрі парламенттік сайлау өтті. Саяси додада елдің қазіргі басшысы Александр Вучич халықтың басым бөлігінің қолдауына ие болған. Сайлау нәтижесі бойынша болы бірінші турда 2 мәрте жеңіске жетіп, 60%-ке дейін дауыс жинаған. Ақпарат көздерінің хабарлауынша Вучич 2 миллион 245 мың адамның сеніміне ие болды. Ал оның басты қарсыласы болған Здравко Понош 17.7% дауыс жинаған. Айта кетейік, мерзімінен бұрын өткен сайлауда ел президентінен бөлек парламенттегі 250 депутат та бақ сынап, Белград, Бор мен тағы ондаған муниципалитеттегі жергілікті өзін-өзі басқару органдары да сайланды. Елде 6,5 миллион азамат дауыс беру құқығына ие болды. Коста-Рикада дүниежүзілік банктың басшылық қызметінде болған Родриго Чавес елдің 49-шы президенті болып сайланды. 60 жасағы саясаткер 52.9% дауысқа ие болған. Ал басты қарсыласы болған бұрынғы мемлекет басшысы Хосе Мария Фигерестің басымдығы 47%-тен сәл асады. Дауыс беруге осындай құқыққа ие азаматтардың 42.8% келмеген. Фигерес жеңіліс тапқанын мойындап қолдаушыларына алғыс білдірді. 4 жылға сайланатын жаңа президент ұлықтау рәсімі 8 мамырда өтуге тиіс. Ал әлемде індет басталғалы, Үндістанда алғаш рет коронавирус жұқтыру деректерінің күндік көрсеткіші 1000-ға жетпеді. Бұл туралы бүгін Денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Соңғы тәулікте бұл елде 913 адам науқас деп танылған. Жағдайдың жақсаруына байланысты кей өңірлерде бетперде тағу талабы алынып жатыр. Айта кетейік, бүгінде дейін Үндістанда 40 миллионнан астам азамат вирус жұқтырды. Тағы 500 000-дай кісі инфекциядан қайтыс болған. Қытайдың Шанхай қаласында 14 миллионнан астам адам COVID-19 індетін анықтау үшін тест тапсырды. Аймақта жаппай тестілеуді өткізу үшін жергілікті билік арнайы локдаун режимін енгізген болатын. Бұған шаһардағы эпидахуалдың ушығуы себеп. Аймақта бір күн ішінде коронавирус індетін жұқтырған 260 науқас дәрігердің көмегіне жүгінген. Тағы 6 000-нан астам тұрғында ауру симптомсыз өтуді. Енді 24 миллион халқы бар Шанхай қаласының тұрғындары қысқа мерзімде толық тексерістен өту керек. Қазір адамдарға себепсіз сыртқа шығуға болмайды. Көптеген компаниялар қашықтан жұмыс істеуде. Ел жаңалықтарына оралайық. Алматыда қоғамдық көлік тапшы. Таңертеңгі және кешкі уақытта жолаушылар автобусқа сыймай келесісін күтіп, аялдама сағаттап тұруға мәжбүр. Қалалық мобильділік басқармасы ақпан айының басында жақын арада автобус паркі жаңарады деп айтқан болатын. Алайда өзгерген қоғамдық көлік жоқ. Есесіне тасымалдаушы компания қоғамдық көліктердің жаңармауына жолаушылар да кінәлі дейді. Тараптарды тілшіміз тыңдап қайтқан еді. Абай даңғылы қаладағы үлкен көшелердің бірі. Оның бойымен 10-нан аса қоғамдық көлік бағыты қатынаса да ертелі кеш аялдамадан адам үзілмейді. Әсіресе 128-ші автобус пен 25-ші троллейбусқа міну мүмкін емес дейді жолаушылар. Менің күнделікті маршрутым 128. Өте қиын. Қазіргі уақытта даже міне алмайсыз. И таңертеңгі уақытта да солай. Арасы өте сирек жүреді. Кейбір кезде 40-50 минутқа дейін күтетін кезіміз болады. Қазір енді мынау тұрғын үйлердің ЖК-лар қосылған сайын адам саны көбейді. Мына маршрутқа сыймай қалу. Жаңағы престеліп, бір аяқпен тұрып таңертеңде солай келеді. Кешкісінде осылай шаршаған кезде солай қайтамыз. Сейфуллин даңғылындағы жағдай да дәл осындай. Кешкі сағат 18:20-да өткен 30-шы бағыттағы автобустың келесісі араға 40 минут салып келді. Жолаушылар кейде одан да ұзақ күтетіндерін айтады. Ал бағыттың сызбасында жүріс аралығы 10 минут деп көрсетілген. Автобустардың кешігуіне кептелістің де әсері бар дейді мамандар. Бірақ қоғамдық көліктің жетпейтіні жасырын емес. Қала бойынша қоғамдық көлік жетіспеушілігі бар. Қаланың сыртынан адамдар Алматыға жұмыс істеуге келеді. Сондықтан соңғы уақытта қалада халық саны едәуір өсті. Сәйкесінше қоғамдық көлік жолаушылары да артты. Сондықтан автобустарға адамдар сыймай қалып жатады. Таяқтың екінші ұшы да бар. Тасымалдаушы компания өкілі қоғамдық көлікте жолаушылардың жолақы төлемейтінін алға тартты. Нақты төлемдерді есепке алсақ, біздің автобустарда жолаушылар легінің қалыпты екенін көрсетеді дейді ол. Демек, бұл қосымша автобус қажеттілік жоқ дегенді білдіреді.
Бағыттардағы автобустардың саны бірнеше фактор бойынша қарастырылады. Соның бірі оңай арқылы төлемдер. Біз тексеріс жүргіздік. Қалалық қоғамдық көлікте жолаушылардың 30% жолақысын төлемейді. Ал қала маңындағы автобустарда тіпті 70% жолаушы қоян болуды әдетке айналдырған. Демек, бұлар есепте жоқ жолаушылар. Ал бұл үлкен проблема. Алматыда жолаушылар тасымалымен айналысатын 21 компания бар. Соңғы рет қалаға жаңа автобустар 2019 жылы алыныпты. Қалалық мобильділік басқармасы ақпан айының басында автопарктердің жаңаратынын айтқан болатын. Алайда әзірге ол сөз жүзінде қалып отыр. Сондықтан тұрғындардың аузы мұрнынан шыққан қоғамдық көлікке отырудан басқа амалы жоқ. Гүлжан Көленқызы, Зайбен Нарымбаев, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы. Елде ветеринария саласында 810 жұмыс орны бос тұр. Яғни білікті кадр тапшы. Еңбек етіп жүрген мал дәрігерлерінің орта жасы 40-55 жас арасында. Ал жастардың қызығушылығы жоқ. Бұл туралы бүгін ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев мәлімдеді. Оның айтуынша, жастардың келмеуіне басты себеп жүктеменің көп, жалақының аз болуында. Қазір мал дәрігерлерінің айлығы өңірлерге байланысты 98 бен 200 мың теңгенің арасында. Биылғы жылы 33,3% жалақылар өсті, жергілікті ветеринар жайында айтып отыр. Жылдың аяғына дейін 60% дейін жеткіземіз деген жоспарымыз бар біздің. Қазір мәжілісте қабылданып, сенатқа биологиялық қауіпсіздіктің заңының жобасы жіберілді. Сол жаңа жобаның ішінде жаңағы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын дейміз ғой, КГП. Негізі ветеринарлық жергілікті әкімшіліктегі ветеринарлық мекемелер екі бөлікке бөлінеді. Жаңағы мекеме болады, сосын кәсіпорын болады. КГП, КГУ дейміз. Сол КГП, КГУ-дың КГП-нің жалақысы 50% дейін тағы да көтерілетін болады. Ауыл шаруашылық жануарларын тіркейтін жүйе жаңартылады. Енді мал дәрігері жануар туралы деректі сырғадағы санды сканерлеу арқылы енгізе алады. Ветеринарға осындай мүмкіндік беретін мобильді қосымша жасалып жатыр. Яғни жануардың сырғадағы жеке нөмерін сканерлеген кезде ветеринарлық деректері интернетсіз ақ қол жетімді болмақ. Оған енгізілген өзгерістер мобильді құрылғы интернетке қосылған кезде жаңарады. Сондай-ақ ветеринарлық анықтама, сертификат беруге қатысты проблемалар кешенді түрде шешілмек. Осы арқылы елде дұрыс статистика қалыптасып, жүйелі жоспарлар құрылмақ. Ауыл шаруашылығы министрінің мәліметіне қарағанда, қазір елде жалпы 33 миллион бас мал бар. Оның 8,3 миллионы ірі қара. 20 миллион 600 мыңдайы ұсақ мал, 3,4 миллионы жылқы және 250 мың түйе бар екен. Мы объяснили, что ауыл шаруашылығы жануарларын бірдейлендіру үшін мобильді қосымша әзірлеп жатырмыз. Ол жануардың биркасын сканерлеуге және жүйеге деректерді енгізуге мүмкіндік береді. Мобильді қосымшаның офлайн режимде жұмыс істеу мүмкіндігі қарастырылған. Ветеринария саласындағы мемлекеттік бақылау мен қадағалауды автоматтандыру қарастырылып жатыр. Оңтүстік Кореяда шие ағашы бүршік жара бастады. Бұл жергілікті және шетелдік туристер ағылатын кезең. Осыған орай Кёнджу қаласында арнайы фестиваль өтіп жатыр. Жапонияда бұл ағаш сакура атымен белгілі. Кёнджу фестивалі алғаш рет 2017 жылы қолға алынып, жылына кемінде 650 мың саяхатшы келеді. Биыл пандемияға байланысты келушілер саны шектеліп, бұқаралық іс-шараларға да тыйым салынған. Тек ең үздік суретке байқау жарияланды. Сондай-ақ, үлгілі ісімен көзге түскен қоқыс жинаушыларға да сыйлық беріледі. Кёнджу қаласының тарихы 2000 жылға жуықтайды. Бірнеше нысаны ЮНЕСКО-ның мәдени мұралар тізіміне енгізілген. Қалада шие ағаштары өте көп. Соңғы кездер коронавирус кедергі болып тұр. Сондықтан көптеген байқауларды онлайн ұйымдастырмақпыз. Әлеуметтік желіде үздік жазба жариялағандарға да сыйлық береміз. 30 ойыны да ойнатылады. Әріптестерімізбен дайындаған жаңалықтар легі әзірге осындай. Келесі эфирде кездескенше арна қосулы болсын.